Сәлеметсіздер ме? Алау телеарнасында жаңалықтар топтамасы. КЖБ ауданда орналасқан үш қазандықта жөндеу жұмыстары жалғасуда. Онда ескі жабдықта толығымен бөлшектеп жаңасын жеткізе бастады. Бастапқыда аталмыш орында жөндеу жоспарланбаған болатын. Ол жыл басында қазандықта болған өрттен кейін пайда болған. Бұл мақсатқа 773 миллион теңге бөлінді. КЖБ ауданда орналасқан номер 3-ші қазандықты жөндеу мамыр айында басталды. Еске салайық, жөндеу қажеттілігі қаңтар айының басында болған өрттен кейін пайда болды. Сол кезде Қостанайдың оңтүстік бөлігіндегі 300-ден астам көп қабатты тұрғын үй бірнеше сағатқа жылусыз қалған болатын. Қосалқы станция ғимаратында кабельдік өнімдер жанып кетті және қаңтардан бастап қазіргі уақытқа дейін қазандық қалыпты режимде жұмыс істемеді. Жұмысты қамтамасыз ету үшін уақытша инженерлік коммуникациялар тартылды, бірақ бұл уақытша шешім. Қаңтар айынан бастап қазіргі уақытқа дейін жоба әзірленіп, құрылыс монтаждар жұмыс стары басталды. Қазіргі уақытта қазандыққа жаңа жабдықтар әкелінеді және бірден орнатылады. Сонымен қатар жаңа кабельдер үшін траншейлер жасалады. Тимур Алшынбаевтың айтуынша, мұның бәрі дайындық жұмыстары және көп уақытты алады. Жақын күндері бригада тікелей жөндеумен айналысатын болады. Қала мен облыс бюджетіне бөлінген қаражат 775 миллион теңге көлемінде, оның 742 миллион мердігерлік ұйым жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін алады. Тимур Алшынбаев жалпы электротехникалық бөлігіне байланысты жөндеу жұмыстарын биыл қазанда жүргізу жоспарланбағанын тоқталды, бірақ өрт барлық жабдықты зақымдағандықтан қазандықтың барлық телімдеріне баратын кабель жанып кеткен. Орындалған жұмыстардың актілері бойынша қазіргі уақытта жұмыстардың 22% аяқталды, яғни бұл бөлшектеу жұмыстары мен жабдықтың бір бөлігін жеткізуді қамтиды. Шарт жасасу кезінде мердігер ұйымды орындау кестесін ұсынды. Қазіргі уақытта барлық мерзімдер сақталуда және жабдық күнтізбелік кестеде сол күндерде жеткізіледі. Жөндеу кезінде 3-ші қазандықтан қуат алатын үйлер орталық жылу энергетикалық орталығына ауыстырылды. Жұмысты шамамен 1-ші қыркүйекке дейін аяқтау жоспарлануда. Қостанайдағы неке сарайы көркейе түседі. Жақын арада жөндеу жұмыстары басталды. Жоба бойынша ғимараттың қасберті жаңартылады, басқыштардың сыртқы қапталып, көше басқалдықтарында ұстағыштар ауыстырылады. Жұмыс тек сыртта ғана емес, ішінде де жүзеге асырылады. Осы жұмыстардың барлығына 244 миллион теңге бөлінеді. Байқау рәсімдері аяқталып, мердігер анықталды. Толығырақ төмендегі бейнематериалда. Неке сарайының ғимараты 2014 жылы ресми түрде ашылды. 8 жыл ішінде ғимарат тозды, сондықтан жағдай жақсы деуге келмейді. Кей жерлерінің тақтайшалары түсіп, жаңбыр жауса ғимарат су астында қалады. Соңғы рет мұндай жөндеу жұмыстары 2018 жылы жүргізілген. Сол кезде 2-ші қабат террасалар мен баспалдақтар су астында қалған болатын. Алайда осы проблемалар қайтадан пайда болды. Сол кезде Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының теңгерімде тұрған ғимараттың жұмыс шебін анықтау және жөндеуді бастау үшін техникалық сараптамаға тапсырыс берілген болатын. Ғимаратқа техникалық тексеру жүргізілді. Нәтижесінде шатырдың ағуы, ғимарат қабырғаларының сулануы, сәйкесінше ғимаратты қайта құру қажеттігі анықталды. Құру тобында қайта құрудың негізгі элементі террасаның декор элементтеріне жауын-шашынның теріс әсерін азайту үшін қосымша күмбез, негізгі кіреберістің террасасының үстіндегі мөлдір күмбез болуы тиіс деп танылды. Қазірдің өзінде неке сарайының ғимараты жабылды. Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының ақпараты бойынша конкурстық рәсімдер аяқталып, жөндеумен айналысатын мердігер анықталды. Шарттың сомасы 244 миллион теңгені құрайды. Ғимаратты қайта құру бойынша жұмыстардың негізгі түрлері жүргізілетін болады. Бұл травертиннің орнына қаптама тас ауыстыру. Біз қазір фиброцементтік плиталарды қарастырдық. Берік материал ылғалға төзімді. Бізде 900-ге жуық шаршы метр болады. Тиісінше интерьерді безендіру және кейбір жерлерде шатырды ауыстыру жұмыстары жүргізіледі. Мердігер неке сарайында жөндеу жұмыстарын 5 ай ішінде жүргізуі тиіс. Жұмыс техникалық қадағалау объектісіне жүзеге асыратын науқан анықталғаннан кейін басталады. Естеріңізге сала кетейік, сарайды жөндеу кезінде Ахат бөлімі көшіп 1-ші шілдеден бастап Әл-Фараби мекен жайы бойынша орналасқан. Қостанайда жеке аудитор мемлекеттік кәсіпорын қызметкерлерін заңсыз сыйақы алып отырған. Тексеру барысында маман жетіспеушілікті анықтап, мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын қызметкерлерін оны жасыра алатындығына сендірген. Сөйтіп бұл үшін ол бірнеше миллион теңге ақша талап еткен. Қостанай экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері сыбайлас жемқорлық қылмыс фактісін анықтады. Аудит жүргізуге құқығы жоқ жеке бухгалтер бұзушылықтарды жасырғаны үшін мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын қызметкерлерінен ақша талап еткен. Департамент қызметкерлері кезекті 500 мың теңге ақша қаражатын беру кезінде маманды қолға түсірді. Қазіргі уақытта іс сотқа жіберілді. Бастапқыда маман Қостанай облысы бойынша қаржы мониторингі агенттігі департаментінің мұқтаждықтар үшін жалданған болатын. Бюджет ақшасын ұрлауға байланысты қылмыстық іс материалдарын зерттеу үшін аудитордың көмекшісі ретінде кәсіби бухгалтерді жұмысқа тартқан жеке аудиторлық компания тартылды. Тексеру барысында жалдамалы маман тауар материалдық құндылықтар мен жанар жағармай жетіспеушілігіне байланысты бірқатар бұзушылықтарды анықтады. Әрі қарай мемлекеттік кәсіпорынның материалдық жауапты тұлғаларын тексеру нәтижелері туралы қорытынды жасайтындығына сендіріп, анықталған бұзушылықтарды қосуға немесе оған қоспаулы құқылы екендігін айтып, кәсіпорын қызметкерлерінен алдау арқылы ақша алды. Экономикалық тергеу департаментінің деректері бойынша кәсіпорын қызметкерлері тексеруші жағдайға тәуелді бола отырып, қазақстандық банктердің бірінің мобильді қосымшасы арқылы оған сұратылған соманы аударып отырған.
алған. Жалпы бухгалтерге 3 миллион теңгеден астам қаражат аударылған. Тергеу оның ешқандай шешім қабылдауға қажеттігі жоқ екен, өйткені ол аудитор емес екен, және оның бұл міндетіне кірмегенін де айтады. Қостанай қылмыстық арнайы сотында ұйымдасқан қылмыстық топтың ісі бойынша үкім шығарылды. Оның қатысушылары барлығы 8 адам есірткіні аса ірі мөлшерде сақтады және сатты деп айыпталды. Сотталушылар негізінен ұзақ мерзімге бас бостандығынан айырылды, алайда екеуі бостандықта қалды. Толығырақ төменде баяндалады. Өңір полицейлері Қостанай облысына есірткілер жеткізудің ірі арнасын 2021 жылы наурыз мерекесі қарсаңында жауып тастады. Ұстау Қазақстанның бірнеше өңірінде Қостанай, Жамбыл облыстарын және Нұр-Сұлтан қаласында бір мезгілде жүргізілді. 10 килограмм астам марихуана мен гашиш тәркіленді. Ұстауды қостанайлық полицейлердің 7 тобы бір уақытта жүргізді. Бұл барлық күдіктілерді соның ішінде бас айыпталушы 51 жастағы мал дәрігері Денис ауданының тұрғыны Серік Исмурзиновты қамауға алған мүмкіндік берді. Ол 2021 жылдың қаңтарында Шу ауданының тумасы, қазір Қостанай облысының тұрғынынан туған жеріндегі 67 жастағы тұрғыннан алынатын есірткі заттарын жеткізу үшін тартқан. Есірткіні өткізу үшін Қостанай облысының тағы 5 тұрғыны тартылған. Олардан да тәркілеу жұмыстары жүргізілді. Есірткінің кезекті партиясын тасымалдау кезінде көреуден салмағы 5 килограмм асатын гашиш салынған пакет алынды. Ұйымдастырушыдан тұрғылықты жері бойынша 26 қатпарланған гашиш таблеткасы, сондай-ақ ақша қаражаты мен банк карталары табылды және алынды. Жарты жылдық сот тергеуінен кейін ұйымдасқан қылмыстық топ қатысушыларына үкім шығарылды. Серік Исмурзиновке қылмыстық атқару жүйесі мекемесіне жазасын өте отырып 17 жылға бас бостандығынан айыру түріндегі жаза түпкілікті тағайындалсын. Фархатбек Жарымбетов 15 жылға 6 айға бас бостандығынан айыру түріндегі жазасын қылмыстық атқару жүйесі мекемесіне өте отырып түпкілікті тағайындалсын. Барлық есірткі таратушылар 15 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Тасымалдаушыға тыйым салынған заттарды тасымалдаған үшін 10 жыл бас бостандығынан айыру көзделді. Сонымен қатар оның қылмыстық қорғау деп танылған көлігі де тәркіленді. Ал есірткі жіберуші түрмеге қамаудан құтылды. Арсанқұлов Батырханға барлық тағайындалған жаза мерзімі пробациялық бақылау белгілеу отырып 7 жыл мерзімге бас бостандығынан шектеу түріндегі жаза түпкілікті тағайындалсын. Есірткі заттарын сату мақсатын заңсыз сақтаған үшін кінәлі деп танылған тағы бір айыпталушы тікелей сот залында қамаудан босатылды. Шәгібаев Талғат кінәсіз деп танылса, жанының іс әрекеттерінде қылмыстық құқық бұзушылар құрамының болмауына байланысты ақталсын. Қылмыстық кодекстің 296 бабының 2 бөлігінде көзделген қылмыстық құқық бұзушылар жасауға кінәлі деп танылсын және ескеру мерзімінің өтуіне байланысты қылмыстық кодекстің 71 бабының 1 бөлігі негізінде қылмыстық жауаптылықтан босатылсын. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Процеске қатысушылар оған шығарылған сәттен бастап 15 тәулік ішінде шағымдана алады. Әскери қызметшілер мен арнаулы мемлекеттік және құқық қорғау органдары қызметкерлерінің жұмыс істемейтін отбасы мүшелері міндетті медициналық сақтандыру жүйесінде жеңілдік мәртебесін алуға, яғни міндетті жарнамалар төлемеуге қатыса алады. Мұндай мүмкіндік еңбек және әлеуметтік қорғау министрінің бұйрығымен бекітілген. Бірақ көбінесе бұл бөлімдердің кадр қызметкерлерінің жетіспеушілігінен мемлекеттік қорғаудың мұндай шарасы туралы барлық адамдар біле бермейді. Толығырақ төменде баяндалады. Әскери қызметшілер арналы мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметкерлері міндетті медициналық сақтандыруға жарналар мен аударымдарды төлеуден босатылғаны белгілі. Олар қызмет орнында сақтандыру мәртебесін алады. Басқаша айтқанда, олар үшін жарналарын мемлекет төлейді. Міндетті медициналық сақтандыру жүйесінде жеңілдікке олардың жұмыс істемейтін отбасы мүшелері де құқылы. Бұл еңбек және әлеуметтік қорғау министрінің бұйрығымен бекітілген. Осы бұйрыққа сәйкес әскери қызметшілер мен жоғарыда аталған адамдар жұмыс істемейтін отбасы мүшелеріне кадр қызметіне еркін нысанда өтініш жазады. Оларды кейін кадр қызметін қызметкерлер ақпараттық жүйеге енгізуі тиіс, дейді әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры Қостанай филиалының директоры Батырбек Нұрғалиев. Содан кейін 2 күн ішінде ақпараттық жүйеде адамның шынымен жұмыс істемейтіні, яғни ол үшін зейнетақы мен әлеуметтік аударымда түспейтіні тексеріледі. Осыдан кейін адамға жұмыссыз мәртебесі беріледі және ол міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне міндетті жарналарды төлеуден босатылады. Ол үшін мұны мемлекет жасады. Мұндай жеңілдікке әскери қызметшілер мен арнаулы мемлекеттік және құқық қорғау органдары қызметкерлерінің жұбайлары, балалары, тіпті ата-аналары да үміткер бола алады. Әрбір өтініш жеке қарастырылады. Егер адам жұмысқа орналасса, онда ол кадр қызметіне жүгінеді. Одан кейін кадр қызметінің қызметкерлері осы ақпараттық жүйеден адамның жұмыс істейтін отбасы мүшесі екендігі және сәйкесінше мәртебесі қалпына келтіріліп, жұмыс істейтін азап ретінде аударымдар жасалады деген ақпаратты алып тастайды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің бұл бұйрығы бірнеше жыл бұрын күшіне енген болатын. Алайда мемлекеттік қорғаудың осы түріне түсінетіндердің бәрі бұл мүмкіндікті біле бермейді. Кейде жергілікті жердегі кадрлық қызметкерлердің қажет ақпараты жеткісіз болғандықтан олар адамдарды хабардар етпейді. Өйткені мысалы әскери қызметшілердің отбасы мүшелері көбіне жұмыссыз болып келеді. Өйткені әскери қызмет атқаратын алыс гарнизонда жұмысқа орналасу мүмкін емес. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.